Намаздағы уәсуәстерді жеңудің жолы. Мұсылман адамға намазда не одан тыс жиі келіп тиетін нәрселерден кейбір жаман ойлар мен уәсуәстер. Әрі осы сияқты нәрселер шайтаннан екеніне еш күмән жоқ. Өйткені ол мұсылмандарды адастыруға, оларды игіліктерден жұрдай етуге және алыстатуға өте ынталы. Аллаһтың бізге деген мейірімінен пенде осы уәсуәстер үшін егер ол оларды айтпаса және соларға сәйкес амал жасамаса сұралмайтыны. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам былай деген: расында Аллах менің үмметіме уәсуәстер мен нәпсілері айтатын нәрселерін, егер олар осы туралы сөйлемесе немесе соларға сәйкес амал жасамаса кешірді. Әрі шайтан адамға келіп, Аллах тағаланың оның елшісінің қақысы немесе шариғаты туралы мұсылман адам жек көретін әрі разы болмайтын жағымсыз нәрселерді сыбырлауы мүмкін. Ал оның осыдан қашуы және бұны жек көруі оның иманының дұрыстығына дәлел болады. Бірде пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассалам сахабалары одан: біз өз нәрселерімізден әлде біреуіміз ол туралы тіпті айтуды өте ауыр санайтын, жек көретін нәрселерді табамыз деп сұраған болатын. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам: сендер осыны, яғни жек көрулерді сезесіңдер ме деп сұрады. Әрі олар иә деп жауап берді. Әрі ол саллаллаху алейхи уассалам: мәне осы анық иман деді. Мумин адам осы уәсуәстерді тойтаруға бұйырылған. Ал егер ол осыған салғырт қарап, соларға ілесіп жөнелсе, онда осы салғырттығы үшін сұралатын болады. Ал осы уәсуәстерден келесі істер арқылы қорғануға болады. Үнемі Құран оқу, әрі шариғатта келген таңғы және кешкі зікірлерді айту. Аллаһтың әмірлерін орындау және тыйым салған және қайтарған нәрселерінен тыйылу арқылы иманды күшейту. Білім алумен ынталы түрде айналысу, өйткені шариғи білім иесі шайтан үшін жай құлшылық етушіден күштірек. Уәсуәстан қорғалудың тағы бір себебінен: «Әмәнту билләхи уә русулихи», «мен Аллахқа және оның елшілеріне иман келтірдім» деген сөздерді айту. Өйткені Айша анамыздан радиаллаху анха Аллах елшісінің саллаллаху алейхи уассалам былай дегені жеткізілген: расында сендердің біреуіңе шайтан келіп, сені кім жаратты деп сұрайды. Ол Аллах деп жауап береді. Кейін ол: ал Аллахты кім жаратты деп сұрайды. Әрі егер сендердің біреуің осындайға жолықса, онда «Әмәнту билләхи уә русулихи», иман келтірдім сөздерін оқсын, өйткені олар осыны кетіреді. Ал егер уәсуәстер намазда келіп жатса, онда адам Аллаһтан шайтанға қарсы пана тілеп, «Әузу билләхи мине шайтанир раджим» деп айтып, сол жағына қарай үш рет жай түкіруі қажет. Бірде бір кісі пайғамбарымызға саллаллаху алейхи уассалам келіп: «Уа Аллаһтың елшісі, шайтан мені мен Құран оқуымның арасына кіріп, мені шатастырады» деді. Сонда Аллаһтың елшісі саллаллаху алейхи уассалам оған былай деді: «Бұл Ханзаб деп аталатын шайтан. Егер оны сезсең, оның кесірінен Аллаһқа пана тілеп дұға ет те сол жағына үш рет жай түкір. Әлгі кісі: мен осыны істедім, әрі Аллаһ оны менен кетірді» деп айтқан.